Барлық күндастар, сіздермен бірге жанат, бүгін бірге ежін аптастайық. Барлықтарыңызды жаңа жылдарыңызбен құттықтаймын. Бұйырса 2024 жыл барлығымызға табысты, сонда берекелі, жақсы жыл болсын, жақсылығымен келсін. Жаңа жылды қалай қарсы алдыңыздар? Біз жаңа жылды күшті қарсы алдық, отбасымызбен дастархан жайып, тойлап, үйде отырып, бір-бірімізге сыйлық бердік, қонақтар келді үйге. Азынан кешке дайындаласың, кешке қонақ күтеді, сонымен 12-ні күтіп, барлығымыз ұйықтап қалдық. Және де ертесіне бір андай атмосфера болады ғой үйде. Не тірлік істегің келмейді, тамақ көп болады, тамақ істемейсің дож, неге жиналмайсың. Біз ертесіне солай азынан кешке дейін ұйықтан кеш тұрып, солай жүрдік, ары-бері кішкентай тірліктерді істеп, сосын кешке қарай қонаққа барып келдік. Сонымен екінші күнді істемедім, сонымен үшінші күні мен үй жинадым, осылай тазалап, және де ет салып қойдым түсте, кешке қарай етім пісіп тұрсын деп. Одан кейін уже ыдыстарымды жинап, үй жинауды бастап кеттім. Бізде жаңа жылды ерекше қарсы алады. Менің қайненем, мамам өте жақсы көреді жаңа жылды. Үйге шырша келді, сол күні еще кеш келді біздің шыршамыз. 30 күні кешке келді, тапсырыс беріп қоғамыз, бірақ кеш әкелді. Сонымен үйге міндетті түрде дастархан жаямыз. Және мен мамам жыл сайын қыздарыма бірдей ғып әдемі киім әкеп береді. Одан кейін әртүрлі сыйлықтар сыйлайды міндетті түрде. Және де маған да сыйлады сыйлық, жақындардың бәріне сыйлық сыйлайды. Біз бір-бірімізге солай жаңа жылда сыйлық береміз. Солай біздің жаңа жылымыз күшті өтті, содан кейінде может жаңа жылды күтетін шығармыз. Ешқайда қыдырмаймыз, бірақ өзіміз күшті қарсы аламыз. Солай, осымен мына жерде мен уже қымыр жайып бастадым. Ыдыстарды жуып болғаннан кейін үй жинауға кіріспес бұрын қымырымды жайып, тамағымды дайындап қояйын деген. Одан кейін үйді асықпай жинай беретіндей қып. Мен бірінші қамыр елеп қойғаннан кейін оны 5 минутқа демалдырып қоямын, одан кейін қайтадан зуалаймын. Сосын тағы 10 минутқа демалдырамын, сол кезде қамыр теп-тегіс болады, и жаю да оңай болады. Осылай мен қамырымды әдемілеп тегістеп жайып алдым. Сіздер қамырды қалай жаясыздар? Және де осылай мен барлығын кесіп қойып қоямын, арасына көбірек ұн салып, тоңазытқышқа салып қоямын, арасына жабыспайды, орындалмайды. Күшті болып кешке дейін тұра береді. Солай менің қамырым дайын. Одан кейін картоптарымды ашып, бәрін дайындап қойдым, сорпам қайнап тұр. Сонымен үй жинауды бастап кеттім. Бірінші үйді пылесостап, одан кейін шаң сүртіп, пол жуып, барлық тірліктерді істеп шықтым. Және де жалғыз істеген жоқпын, маған көбінесе әрдайым дейінші қайын сіңім көмектеседі. Және мына жерде уже мен душқа түсіп келдім, және де намазымды оқып келдім. Содан кейін киімімді де ауыстырып алдым. Мына үстімдегі халатты мамам сыйлаған. Маған киімдердің бәрін мамам әпереді негізі. Менің енем сондай жақсы адам. Осылай кірлерімді жайып алдым. Одан кейін шаң сүртіп шықтым. Кіреберістерді жинадым. Біздің үйде мама тазалықты қатты жақсы көреді. Және де үйдің берекесін сақтап отыруға тырысады, ешқандай пәлестеп, ұрыс шығармайды, тыныштықты қалайды. Содан кейін де біздің үйдің атмосферасы күшті, Аллаға шүкір. Және де всегда құран қосып қойыңдар деп айтады. Солай. Осымен соңғы жұмыстарым қалды. Кіреберісті тазалап сүртіп шықтым. Барлығын бірдей видеоға түсіре берген жоқпын, кішкене ыңғайсыз болды. Сонымен арасынан үзіп-үзіп қана көрсетіп шықтым. Ол бізде кіреберіс, қосын аяқ киім салатын шкаф, осы кіреберісте толас, оның бәрін сүртіп шығамыз, және де полды жуып шығамыз. Бізде және далада қар бар негізі, мен Таразда тұрамын, Таразда мүлдем қар жоқ, көктем ол жақта. А вот біздің ауыл мен қаланың арасы 1 сағаттық жер, но ауылда қар бар. Біз жаңа жылды қармен қарсы алдық, күшті. Және де мен не жинамасам да кіреберісті күніге жуып қоюға тырысамын, себебі келген кезде сразу айтты енем, мен кіреберістің таза тұрғанын қалаймын деп. Солай, және де бізге 30 күні осы диван келді үйге, және шыршаны 30 күні алып келді. Біздің қолымыз әдемі болып қалды содан кейін. Және де осындай
дамытушы ойыншықтар әперді. Енем қыздарының жаңа жылына екеуіне екі түрлі ғып алып берді. Менде екі қызым бар, Аллаға шүкір. Одан кейін жолдасы маған осы сылықтарды подаркаға берді. Яғни мен бар өзім таңдап алдым косметика. Бұл жерде SPF, феромон, духи, және де крем, және помадалар алып алдым. Менде ерін сухой болғаннан кейін көп жарылады. Мен бальзамның неше түрлісін ала берем, бірақ особо көмектесе бермейді. Және де маған жаңа жылға осы диванникті сыйлады. Өте әдемі, сапасы да күшті. Осы менің бешім дайын болды, кешке қарай барлығына ұсындым. Менің видеом ұнаса лайк басып, комментария қалдырыңыздар.